Азат Темірғалиев. Керемет каскадер, сымбатты қабілетті жігіт. Кино саласында жұлдыз болатын адамсыз ғой сіз. Ал сіз бүкіл қабілетіңізді адам өлтіру үшін жаратып жүрсіз. Мен сол кадрде көрінетін актерлардан кем түспедім. Әртүрлі трюктерді жасадым. Бірақ ол актерлердің бағы жанып, көп ақша таба бастады. Ал мен. Ал сіз бір адамды өлтірдіңіз, екіншісін, үшіншісін. Қылмыс әлемінен ұсыныс келген кезде соған келісе кеттіңіз. Содан кейін бірінші апатты ұйымдастырдыңыз, ол үшін отырып та шығыпсыз. Ешкім ештеңе дәлелдей алған жоқ. Іс жабылған. Мен өз тиісті жазамды өтедім. Сіздің бірінші ісіңіз қайтадан қарастырылатын болды. Темірғалиев, сіз Сара Қалықова туралы түрмеде отырған кезде естідіңіз ғой, сосын оған жақындау үшін кенжені айналдыруға тура келді. Кенжені ешкім менің хаттарыма жауап берсін деп мәжбүрлеген жоқ. Ол сізге сенді. Сіз оны пайдаланып кеттіңіз. Сізді не ұстап берген білесіз ба? Танымал адамдармен суретке түсуіңіз. Ол суретті көпшілік көрді. Бірінші апатта Османовтардың ұлы Әмірді өлтіріп алыпсыз. Оны Османовтар Дарханға ескертті. Содан Дархан бәрін біліп қойды. Бірінші апатта менің еш кінәм жоқ. Автобус келіп өзі соғылды. Сіз ол апаттың куәгерлері тірі қалмайды деп ойладыңыз ғой, а? Дархан әлі комада ма? Иә. Қанша тырыссаңыз да ол аман қалды. Тырысықтында мен не істей аламын? Ол кісі жансақтау бөлімінде жатса. Темірғалиев, сіздің мақсатпен сөйлескеніңіз бейнетіркегішке жазылып қалған. Сізге ең ауыр кінә тағуға бізде қаншама дәлел бар. Егер жазаңызды жеңілдеткіңіз келсе, бізбен жұмыс істеңіз. Бәрін өз еркіңізбен мойындаңыз. Жазыңыз. Дархан мен Кенже Азаттың көп құпияларын білген. Ал Кенженің компьютерінде оған айғақтар да болған. Ал Дархан болса Османовтардың жол апатынан қайтыс болған ұл туралы ақпаратты білген. Осыны естіген Османовтар жеке детектив жалдап, анық қанығына жетіп отыр. Тапсырыс берген адамның кім екенін біліп отыр. Азат Кенже мен Дархан ағаны сол үшін өлтіргісі келген бе? Иә. Азат үшін бұл тек әшейін нәрсе болып тұр ғой сонда. Кенже оған соңына дейін сенген шығар. Осы жағдай болар алдында Азат Кенжеге анық өлетінін айтқан, ал Дарханға тірі қалсаң да мүгедек болып қаласың деп айтқан ғой. Ешкім білмей қалады деп ойлаған шығар. Ондаған қарғыс сатқыр.
Айтпақшы? Кенже өлер алдында барлық ұрланған ақшаның есептері қыз жәшігінде деп айтып кеткен. Қыз жәшігі? Ол не сонда? Мен жұмыста болғанда кенже қағаздармен неге келетін? Сол кезде құжаттарды қыз жәшігіне тастап кеттеп айтатын. Қыз жәшігі, яғни құжаттар деген сөз ғой. Демек кенже істеген ісіне өзі өкініп, барлық ақпараттарды сіздің үйге тыққан ба? Бека, сен еш нәрсе іздеп алаңдама, барлық айғақ осында. Кенжем ай, ар-ұяты маза бермеген ғой. Енді кенже, тек жақсы жағынан есімізде қалсын.